Жас кәсіпкерлердің республикалық бизнес серпіліс байқауы басталды. Бұл туралы Алматы облыстық кәсіпкерлер палатасында өткен баспасөз мәслихатында айтылды. Қазір өз ісін бастағысы келетін талапты жастардың түрлі саладағы жобалары жинақталуда. Байқау 5 айға созылады. Алғашқы айдың өзінде оған 40-тан астам ұсыныс түскен. Ең таңдаулы деп танылған 20 жобаның авторы бір апталық тәжірибеден өтіп кәсіпкерліктің негізгі қағидаларын үйренеді. Жеңімпаздар осы топтың арасынан таңдалады. Бірінші орын иесіне 5,5 миллион теңге грант беріледі. Ал екінші жүлдені иемденген кәсіпкер 2 миллион 700 мың теңге алса, үшінші орын алған жүлдегер 1 миллион 300 мың теңгелік грантқа ие болады. Тағы бір жаңалық 100 шағын бизнеске арналған 100 жоба анықталмағанның тұсауы кесілді. Ол өңірдің бизнес мектептеріне таратылады. Енді осылай әр ауданда бизнес мектебін ашу үшін ұсыныс біздің әкімге жасадық. Облыс әкімі қолдады. Осы күзде осының моделін бәрін құрастырып, ойлаймыз, бірінші пилотный проектілерді жүргіземіз.